Бангладеште тәртіп сақшылары соңғы 4 күн ішінде 5000-нан астам адамды қамауға алды. Күдіктілердің барлығы экстремизммен күрес науқаны барысында тұтқындалған. Жергілікті билік өкілдері қамауға алынғандар арасында 85 содырдың барын хабарлап отыр. Жалпы қазір елдегі жағдай қатты ушығып тұр. Өйткені соңғы уақытта қоғам қайраткерлері, тілшілер мен блогерлерге қарсы шабуылдар жиілеп кеткен. Қаскөйлер танымал тұлғалардың талайын пышақтап өлтірген.